Қоғамда жиі байқалатын бір өкінішті жағдай бар. Кейбір ата-аналардың өз баласының тәртібіндегі кемшілікті, сабақ үлгерімінің нашарлығын, тіпті дөрекі әрекетін тек мектептен, тек мұғалімнен көруі. Лайк басып каналға тіркеліп тарата отырыңыз. Бұл каналда көптеген пайдалы ақпараттар бар. Бірақ бір сәт ойланып көрейікші ағайын. Балаңыз бұл мінезді қайдан үйренді? Сабаққа салғырт қарауды кімнен көріп жүр? Мұғалімді сыйламауды кім үлгі етті? Абай атамыз 7-ші қара сөзінде былай дейді: бала екі түрлі мінезбен туады. Бірі тән құмарлығы, екінші білсем деген ынтықтық. Осы ынтаны дұрыс арнаға бұру ата-ана сіздің қолыңызда. Ғалымдар дәлелдеген, бала тұлғасының негізі 7 жасқа дейін қаланады. Яғни мектепке келген бала өзімен бірге отбасынан алған үлгіні, өзінше бір дайын айнаны ала келеді. Ал сонда айнада сіздің сөзіңіз, көзқарасыңыз, адамдармен жасаған қарым-қатынасыңыз, өмірге деген көзқарасыңыз бәрі көрініс табады. Халық айтқан, не ексең соны орасың, немесе еленбеген бұтақ көш шығарады деп. Бала тәрбиесіне мән берілмесе, болашақтың өзі қатерге айналады. Сабаққа қызықпайтын, мұғалімнің айтқанын тыңдамай дөрекі сөйлесетін, тәртіпсіз бала бұл тек мектептің емес, отбасының да айнасы. Кейбір ата-аналар пандемия кезінде баласынан жалығып, мектепке итермелегенін көз көрді. Үй тапсырмасы өзі орындап беріп отырған жағдайларда аз болмады. Ал бүгінде не көріп жүрміз? Бірі баласын мұғалімге қарсы қойып, бірі ұстазды видеоға түсіріп, қорқытып шантаж жасауда. Бұл балаға емес, тәрбиеге жасалған қиянат. Кеше сіз де мұғалімнің алдынан өттіңіз ғой. Мүмкін өзіңіз де бұзықтау, не сабақ оқуға немқұрайлы болдыңыз. Бірақ есейген соң өмірден сабақ алып түзелдіңіз. Сонда неге өз балаңызға тура жолды үлгі арқылы көрсетпейсіз? Бала сіздің сөзіңізге емес, іс-әрекетіңізге қарап өседі. Сіздің бір сөзіңіз емес, бір қимылыңыз оның болашағына әсер етеді. Ал сіз соңғы рет балаңыздың сабағына қатысып көрдіңіз бе? 90 соңында ғана емес, күн сайын оқуын бақылап жүрсіз бе? Қиындық кезде сынып жетекшісімен байланысып, баламен бірлесе әрекет еттіңіз бе? Бүгін бала кімнің жанында, сол адамның сөзі, көзқарасы, қарым-қатынасы ертеңгі тұлғаны қалыптастырады. Мектеп білім береді, отбасы тәрбие береді. Бірі болмаса, екіншісі нәтиже бермейді. Сонда кім кінәлі? Сабақ оқымайтын бала ма? Оны оқуға ынталандырмаған орта ма? Бала бейтарап парақ. Ал оның алғашқы жазуы отбасында жазылады. Бүгінгі сіздің өмір салтыңыз ертең балаңыздың сізге деген көзқарасының негізі. Тәрбиені өзгеден емес, алдымен өзіңізден бастаңыз. Өйткені тәрбие сөзбен емес, іс-әрекетпен беріледі. Ал егер сіз балам жақсы азамат болсын десеңіз, немесе өзімді дамытайын десеңіз, бүгінгі күні сіз үшін мүмкіндік жетерлік. Қазір әлеуметтік желілерде отбасылық қарым-қатынасқа, тұлғалық дамуға, баламен сенімді диалог орнатуға арналған көптеген пайдалы ресурстар, кітаптар, курстар бар. Ең бастысы ниет. Өзгеріс өзіңізден басталады. Балаңыздың болашағына әсер еткіңіз келсе, бүгіннен бастап өзіңізді тәрбиелеуді қолға алғаныңыз дұрыс.